Париждің Шарль де Голь әуежайында кеденшілер 115 тірі шаянда кетіп бара жатқан контрабандалық топтың жолын кесті. Олы жәндіктер екі жүктің арасына жасырынып салынған екен. Оларды күдіктілер Камеруннан Ақшқа апара жатқан алдын ала мәлімет бойынша сезіктілер тауарларын интернет арқылы сатпақ болыпты. Естеріңізге сала кетейік, былтыр француз кеден қызметкерлері заңсыз жолмен тасымалдаған 1392 тірі жәндікті анықтаған болатын. Жоғалудың алдында тұрған тіршілік иелері халықаралық сауда туралы конвенцияның қамқорлығына алынған.